Сәлем достар, дажахау. Бүгін біз 4-ші сабақты үйренетін боламыз. 4-ші сабақ тақырыбы ташы воды хани лаушы. Та бұл бізде ол деген мағынаны білдіреді. Қыздарға айтылатын версиясы. Біз алдың сабақ өттік, что таның екі версиясы бар. Біреуі қыздарға, біреуі ұлдарға. Орыс тіліндегі сияқты. Орыс тілінде мысалы он, ана болса, Қытай тілінде дәл солай, бірақ Қытай тілінде екеуі де бірдей айтылады. Яғни екеуі де та деп айтылады, бірақ екеуінің жазылуы екі түрлі болады. Ш ол болу, о бұл мен, д. Д бұл бізде бір адамның бір адамға байланысы болуы, не болмаса бір адамға иелік етілуі, немесе сипаттау үшін де қолданылады. Қазір оны түсінеміз сабақ барысында. Хани бұл бізде Қытай тілі. Біз алдыңғы сабақтарда Джонго, яғни Қытай деген сөзді өттік, бірақ бұл сабақта біз Қытай тілін өтеміз. Қытай тілі бұл бізде хани. Лаушы бұл мұғалім. Яғни, ташы воды хани лаушы, ол менің Қытай тілі мұғалімім. Мына жердегі менің ол воды. Енді мына жердегі суретке назар аударайық. Бұл жерде астындағы иероглиф пен пенендерді төбедегі суреттермен сәйкестендіруіміз қажет. Бірінші сөз та. Мына жерде көріп тұрсаңыздар, бірінші иероглифі бұның мынандай. Ал бұл иероглиф бізде ұлдарға арналған, сонда болады би. Екінші иероглифіміз тоже та, бірақ байқасаңыздар, бұның бастапқы иероглифі ол мынандай. Сондықтан бұл қызға арналған, яғни бұл болады и. Үшінші сөзіміз бұл тоңше. Бұл бізде сыныптас деген мағынаны білдіреді. Яғни бұл си. Төртінші сөзіміз пыңйоу. Бұл бізде аударылады дос. Яғни бұл F. Бесінші сөз бұл хани лаушы. Хани дегеніміз бұл Қытай тілі. Лаушы бұл мұғалім, яғни Қытай тілі мұғалімі. Бұл бізде ди. Алтыншы бұл Джонго пыңйоу. Джонго бұл Қытай, пыңйоу ол дос, яғни қытайлық дос. Бұл бізде эй. Енді бірінші текстке назар аударайық. Ташы шей. Ташы воды хани лаушы. Тажау лие. Ташы ол болады шей. Шей бұл бізде кім деген мағынаны білдіреді. Ол кім? Ташы шей. Ол кім? Ташы ол воды. Менің, осы көрдіңіздер ғой, воды деген менің. Хани лаушы. Қытайлық мұғалім. Қытай тілінен беретін мұғалімім. Хани лаушы. Қытай тілінен беретін мұғалімім. Тажау. Та. Ол, жау, звать, яғни аталады. Лие. Оның аты лие. Ташы шей. Ол кім? Ташы воды хани лаушы. Тажау лие. Ол менің Қытай тілінен беретін мұғалімім. Оның аты лие. Енді менімен бірге қайталап оқып көріңіздер. Ташы шей. Ташы воды хани лаушы. Тажау лие. Ал енді жаңа сөздерге қарап өтейік. Бірінші сөз. Та. Бұл қыздарға айтылады. Неге? Себебі бастапқы иероглифі осылай жазылады.
шей, кім. Д, бір заттың бір затқа иелік етуі не болмаса сипаттауында қолданылады, және де хани, Қытай тілі. Екінші текстке назар аударайық. 你是哪国人？我是美国人。你呢？我是中国人。你是 сен боласың. На дегеніміз бұл бізде қандай, қай деген мағынаны білдіреді. 你是哪, яғни сен боласың қандай. Го бұл бізде мемлекет. Жын адам, яғни сен боласың қай мемлекеттің адамы. 我是美国人. 我 мен, 是 боламын, 美国 ақш, жын адамы. Нина, ал сенше. Вот мына жердегі ны бұл бізде береді сенше деген сияқты. Ал ше, яғни ал сенше. 我是美国人. Нина, 我 мен, 是 боламын, 中国 Қытай, жын адамы. Мен боламын Қытай адамы. Енді бұл тексті менімен қайталап оқып көріңіз. 你是哪国人？我是美国人。你呢？我是中国人。Ал енді жаңа сөздерге назар аударайық. На, қандай, қай, го, мемлекет, ны. Бұл бізде сұрақ сөйлемдердің арқасында қолданылады, ең арқасында. Бұл ал сенше деген сияқты. Мысалға айтқанда, 我是老师, нені, яғни мен мұғаліммін, ал сенше. Вот ал сенше деген нені. Үшінші текстке назар аударайық. 他是谁？他是我同学。同学。他呢？他是你同学吗？他不是我同学，他是我朋友。他 ол. Қарасаңыздар, таның басында осындай иероглиф тұр. Ал бұл бізде оның ұлдарға арналғанын айтады. Ташы ол болады шей. Ол болады кім, яғни ол кім? Ташы шей. Ол кім? Та ол, шы болады, о мен, тоңше сыныптасым. Ол болады менің сыныптасым. Таны ол ше. Міне осы жерде де қара. Ал ол ше. Мысалы нені сенше болса, ал таны ол ше. Ол ше. Та ол шы болады не сенің тоңше. Тоңше деген сыныптас. Ма арқылы біз сұраулы сөйлем жасаймыз. Яғни ол ше. Ол сенің сыныптасың ба? Та ол бұшы. Бұл бізде болымсыз сөйлем жасайды. Яғни ол емес. О тоңше. Яғни ол менің сыныптасым емес. Неге емес? Себебі бұл жерде бұл бар. Та шы о пыңйоу. Та ол шы болу о менің пыңйоу досым. Ол болады менің досым. Яғни ол менің сыныптасым емес. Ол менің досым. Ал енді осы тексті менің арқамнан қайталап көріңіздер. Ташы шей. Ташы о тоңше. Таны. Ташы не тоңше ма? Та бұшы о тоңше. Ташы о пыңйоу. Ал енді жаңа сөздерге назар аударайық. Та. Бұл біздерде ұлғарға арналған, потому что бұның алдында мынау иероглиф тұр. Яғни бұл ұлдарға арналған ол версиясы. Тоңше. Тоңше бұл класстас, сыныптас деген мағынаны білдіреді. Пыңйоу.
пыңйоу бұл бізде дос. Ал енді мына жерге бір қарайық. Бұл жерде мына шей, яғни кім дегенді кім арқылы, иероглиф арқылы қалай сұрақ қоюға болатындығын көрсетіліп тұр. Ол үшін бізде көбінесе басына есімдік қойып қоямыз. Не болмаса кей жағдайларда осы шей арқылы да басталады. Мысалы, бірінші есімдік қоямыз, одан кейін ш, яғни етістік, одан кейін осы шейді қоямыз. Яғни, мысалы, ташы шей, ол кім? Ташы шей, ол кім? Не болмаса шейді алдына алып қоямыз да, міне. Шей, одан кейін етістік ш, одан кейін object, любой бір, objectті қоямыз. Шей шы лиеу, лие, яғни лие деген кім? Өте оңай. Бізде Қытай тілінде өлшеу сөз деген болады. Қытай тілінде затты санау немесе көрсету үшін өлшеу сөз керек. Мысалға айтқанда, қазақ тілінде бір дана адам, бір дана кітап деген сияқты болады. Қытай тілінде бұл өте маңызды рөлдердің бірін атқарады. Яғни штук деген мағынасын білдіретін бізде осы өлшем сөздер болады. Өлшем сөз деп атқаны мынау бін, г, осылар бізде өлшем сөздерге жатады. Ең көп қолданылатын универсальды өлшем сөз бұл бізде мынау г болып кетеді. Бұны любойына қоса бересіздер, бірақ бұны любойына қоса беру бұл сіздердің новичок, яғни бастапқы деңгейде екендеріңізді көрсетеді. Со временем сіздерде уже сөздік қор, яғни иероглифтер көбейеді. Сол иероглифтерде сіздер уже өлшеу сөздерімен бірге жаттап, оларды білетін боласыздар. Сол кезде сіздерге мынау г любой жерде қоя бермейтін боласыздар. Сөйтіп өздеріңіздің деңгейлеріңізді көрсетесіздер. Бірақ қазірге сіздер любой жерге, любой өлшеу сөзге осы г-ны қоса берсеңіздер болады. Мысалға айтқанда, бір дана адам. Екі жан. Осы г бізде өлшеу сөз, яғни дана деген сөзді атқарады. Кітаптың, мысалы, өлшеу сөзі, өзінің өлшеу сөзі, ол бізде бін. Бін бұл бізде, мысалға, кітаптың өлшеу сөзі. Мысалы айтқанда, бір дана кітап болса, бін шу болып айтылады. Екі дана кітап бін шу. Түсінікті ғой, өлшеу сөз дегеніміз бұл бізде қазақшадағы сияқты бір дана, бір адам, бір кітап деген сияқты, бірақ осы бір мен адамның арасында тұратын сөз. Д бұл бізде иелік сипаттау үшін қолданылады. Бұны жасау үшін бізге тек қана бастапқы кезде мына жеріне бізде есімдік керек. Есімдіктен кейін осы ш, яғни дан кейін тағы бір есімдік және осы д қолданылады. Өте оңай. Яғни бұдымен жұмыс жасау үшін бірінші бізде зат есім керек. Зат есімнен кейін не болмаса есімдік керек. Есімдіктен кейін д қолданылады. Д-дан кейін тағы бір зат есім. Не болмаса есімдік кетеді. Мысалға айтқанда, лүйе, шы, оды, лаушы. Бұл жерде о, бұл бізде есімдік. Мына жердегі есімдік болып тұр. Д, одан кейін noun, яғни зат есім. Зат есім бұл бізде мынау лаушы болып есептеледі. Яғни, лүйе, шы, оды, лаушы. Лүйе менің мұғалімім. Міне, дж бұл алдыңғы сабақта өткенбіз, бұл бізде мынау деген мағынаны білдіреді. Дж, 这是我的书. Мынау менің кітабым. Яғни, бірінші
есімдік, одан кейін д, одан кейін зат есім түрі, яғни воды-шу. Түсінікті ғой, иә? Енді н бұл бізде жаңа да айтқандағыдай ал сен ше, ал ол ше деген мағынаны білдіреді. Мысалға мына сөйлемдерге қарайтын болсақ, о бушы лаушы, ошы шешің, нина. Яғни мен мұғалім емеспін, мен студентпін. Ал сен ше. Осы ал сен ше ол осы нені. Ненің аудармасы ал сен ше. Тадяу лүйе. Таны. Оның аты лүйе. Ал оның ше. Осы ал оның ше бізде осы таны. Яғни та бұл бізде ол, ны бұл бізде осы ал ше деген мағынаны білдіреді. Яғни ал ол ше, ал сен ше. Ошы мэйгуарен, яғни мен ақш азаматымын. Нина, ал сен ше. Түсіндіңіздер деген ойдамын. Енді мына сұрақтарға жауап беріп көрейік. Нишы нагуарен, ни сен боласың қай мемлекеттен. На бұл бізде қандай деген мағынаны білдіреді, ал бұл мемлекет. Рынды біз білеміз, адам екен. Сен қай мемлекет адамысың? Бұған жауап беру үшін просто нидің орнына оны қоямыз. Яғни мен, шы, наны алып тастаймыз да, бұның орнына өзіміздің вариантымызды қоямыз. Мысалға айтқанда жоңго. Мысалы, шы жоңгорен. Түсінікті ғой, просто оны қоямыз. Яғни себебі бізде өзімізді айтып жатырмыз. Саған сұрақ қойып отыр, сен оған жауап беріп жатсың. Нишы нагорен десе, шы жоңгорен десін. Не болмасам, шы мэйгорен. Просто сұрақ қойылған сөзді алып тастап, оның орнына өзіміздің жауабымызды қойсақ болды. Нидяу шыма меңзі. Сенің атың қандай? Сенің атың кім? Бұған жауап беру үшін басында дяу, міне, ниді алып тастаймыз. Дяу шыма меңзін алып тастасақ болды. Себебі бұл сұрақ қояды. Дяу и өзіңіздің атыңызды жазасыз. Дяу жансая, дяу аяулым. Мысалға, иә? Так. Ниді хани лаушы шы нагуарен. Ниді сенің хани лаушы қытай тілі мұғалімің болады, шы болады, на деген қандай қай? Гост, мемлекет, адамы. Яғни нишы хани лаушы шы нагуарен, сенің қытай тілі нен беретін мұғалімің қай мемлекеттің адамы? Просто айтасың, нидің орнына өзіңді қоясың, яғни воды хани лаушы шы наны алып тастайсың и өзіңнің версияңды қоясың. Мысалы, жоңго. Қытай мемлекеті деген. Онда болады воды хани лаушы шы жоңгорен. Ниді хани лаушы дяу шымы меңзі. Ниді сенің хани лаушы қытай тілінен білетін мұғалімің дяу айтылады, шақырылады, яғни атын айтып жатыр. Шымы қандай, меңзі ол ат, есім. Яғни сенің қытай тілінен беретін мұғалімнің аты қандай? Бұған жауап беру үшін нидің орнына оны қоямыз. Воды хани лаушы дяу и шымы меңзін алып тастаймыз. Және өзіңнің версияңды қоясың. Мысалы, воды хани лаушы дяу жансая. For example, yeah? Бесіншісі. Ниді жоңго пыңйоу шы шэй. Ниді сенің жоңго бізде Қытай, пыңйоу досың, шы болады, шэй кім? Сенің Қытай мемлекетіндегі досың болады кім?
бұл жерде жауап беру үшін недің орнына оны қоямыз. 我的中国朋友是谁？我的中国朋友是谁деп тастаймыз. Шейдің орнына өзіңіздің версияңызды қойсаңыздар болады. 我的中国朋友是мысалға айтқанда Жансая. Ал енді мына тапсырманы орындаймыз. Бұл тапсырманы орындау үшін мына жердегі суретке қарап, мына жерде бізде ответін қоятын боламыз. Мысалға айтқанда, ташы, сяобусы, ташы, сяобусы, ташы, рын. Та, ол, шы болады, сяобусы аты, яғни ол сяобусы. Та, ол, шы болады, рын адамы, яғни бір жердің адамы. Бұл қай жердің адамы? ақштың. Сонда болады ташы мейгуарен. Ташы лина. Та, ол, шы болады, лина, яғни ол лина. Ташы, ол, рын адамы. Бұл бізде Қытай адамы. Сонда болады жоңгуарен. Та жау мали. Та, ол, жау, звать мали. Оның аты мали. Та бушы о. Та ол, бушы емес, о, менің. Мысалы, лаушы дейік. Та бушы о лаушы. Ол менің мұғалімім емес. Ташы ол, о, менің пыңйоу, досым. Та ол, жау дауэй. Оның аты дауэй. Ташы омынды. Та ол, шы болады, омын менің. Бұл жерде тоңше. Мына жерде рюкзактар. Кластасың. Ташы омынды тоңше. Ал енді сөздерді бір қайталап өтейік. Так. Та, ол, қыздарға айтылатыны. Шей, кім, ды. Бір нәрсеге бір нәрсенің тәуелділігі, елігі, етілуі, не болмаса бір нәрсені сипаттауға қолданылады. Хани, Қытай тілі. На, қандай, о, мемлекет, на. Бұл жерде сұрақ қоюға арналған сөйлемнің соңында келеді. Та, ол, ұлдарға айтылатын версиясы. Тоңше, класстас, сыныптас, пыңйоу, дос. Осымен біздің 4-ші сабағымыз аяқталды. Зайден.